Әскери апаттық құтқару қызметі мұнай мен газ атқылаған ұңғымадағы апаттың көзін жойды. Оқиға орында адамдарды аман алып қалды. Батыстағы әскери құтқарушылар осындай сценарий бойынша кезекті оқу жаттығу кезінде дайындықтарын пысықтады. Мұздай қаруланған жедел жасақ белгіленген уақытын ішінде берілген тапсырманы ойдағыдай орындап шықты. Құрылғанына 85 жыл толған құтқару қызметінің әлеуеті жыл санап артуда. Қазір мекемеде кәсіби білігі жоғары 142 маман, 30 бірлік құтқару техникасымен 60-тан астам арнаулы сайман бар. Соңғы 20 жылда Батыс Қазақстандағы кен орындары мен қауіпті өндіріс ошақтарында ірі апаттар тіркеле қойған жоқ. Біздің өңірде мұнай газ өте тереңде жатыр, яғни 5000 метрден тереңде жатыр. Сондай-ақ бұл мұнай газ өндіру кезінде көмір қышқылы газы кездеседі міндетті түрде. Бұл жерде біздің жаңағы алдын ала шара жүргізу мамандарымыз бар. Солар осыған өте қатты назар аударады, соның нәтижесін білеміз.